good morning dear students today we write summative assessment for the term one саламатсыңдар ма балалар бүгін біз сабақта тоқсандық жиынтық бағалау жазады екенбіз бірінші тоқсанға арналған тжб бі жазамыз біздің тжбмыз үш тапсырмадан тұрады таск 3, үш балл үш баллға арналған тапсырма Task 2 төрт ұпайға төрт баллға арналған тапсырма және таск үш бізде төрт балға арналған тапсырма екен төрт тапсырманы осылай қалай орындайтын қазір түсіндіремін қазір дәптерлеріңе өздеріңнің бжб жазған дәптерлеріңе з күнді жазамыз Of October деп жазып аламыз. Summative assessment for the term 1 дейміз. Task 1. Task 1ге 3 орын тастаймыз. Task 2ге 4 орын. Және task 3 ке 4 орын қалдырып жазып кетеді кетедекен біз. Е? Осылай дәптерге жазып аламыз енді тапсырмалардың қалай орындалатынын сендерге түсіндіріп кетейін бірінші таск бір read the text about black flying foxes circle a b c o d to answer the questions мәтінді оқып қара ұшатын түлкі жайлы және a B, C, немесе d жауаптарын сұрақты оқи отырып жауаптарды қоршаңдар дейді дұрыс жауапты жазады екенбіз бірінші мәтінді оқып берейін және сұрақ берілген сол сұраққа төрт вариантты жауап бар сол бір вариантты таңдап толық жауапты жазып бірінші тапсырманы орындайды екенбіз мәтінді бірге оқып аударып шығайық the black flying fox is not a fox қара ұшатын түлкі ол түлкі емес дейді they are very big bats. олар өте үлкен өте үлкен жарғанаттар дейді they are nocturnal animals олар түнгі жануарлар they live in australia Papua, new guinea and, in, and indonesia олар өмір сүреді австралияда Папуа жаңа гвинеяда және индонезияда black flying foxes can see in the dark because they have very big eyes қара ұшатын түлкілер олар түнде көре алады дейді can see in the dark дегеніміз түнде көре алады дейді Because, себебі they have very big eyes себебі олардың өте үлкен көздері бар have дегеніміз бар yeah? they look for fruit trees in the dark. олар жеміс ағаштарын түнде қарайды дейді they can also get their food from flowers олар сонымен қатар Also сонымен қатар өздерінің тамақтарын ала алады кет, ала алады from flowers, гүлдерден дейді мінекей осы мынау қара, үлкен қара ұшатын түлкі туралы бұл біздің мәтініміз екен енді осы мәтінге тиісті үш сұрақ берілген үш сұрақты жауабын мәтінің мағынасына қарай қоршайды екенбіз иә is the black flying fox қара ұшатын түлкі ол не дейді эй big fox – үлкен түлкі small fox – кіші түлкі big bat – үлкен жарғанат <coughs> small bat – кіші жарғанат дейді мәтін бойынша ол бізде «big bad я, үлкен жарғанат екен оның жауабы they are very big bad жауабы неде бар жауабы мәтінде бар екен дәптерлеріңе сұрақты жазудың міндетті емес бірден бір, бір дейсіңдер де си дұрыс таңдаған жауаптарыңды жазып сұрақтың жауабын толық жазады екенбіз «big bad деп осылай қалған үш тапсырманы да орындайсыңдар екінші сұраққа қарайық when is the black flying fox awake? қара ұшатын түлкілер қашан ояу болады дейді қашан ояу дейді at night түнде A. B. during the day күні бойы күндіз in the morning азанда, during the night and day түнде және күндіз дейді дұрыс жауапты таңдап мына жерге екі деген жерге дұрыс варианты таңдап жауапты жазамыз жазады екенбіз иә үшінші сұрақ where do the do the black flying foxes leave қара ұшатын түлкілер қайда өмір сүреді дейді мәтіннен иә аустралия австралияда б Казакстан, қазақстанда си Раша, ресейде ди ингланд англияда дұрыс варианты таңдап бірден дәптерлерге жазады екенбіз бұл біздің үш балға арналған тапсырмамыз тас екіге қараймыз Fill in the gaps with the words from the box boxes write them in the sentences бізге төрт сөйлем берілген мынау жаңағы ұшатын түлкі жайлы және осыларды ә, осыларға ә, осыларды біріктіретін және and but бірақ and және or немесе деген сөздерді қойып сөйлемге қойып дұрыс сөйлем мағынасына қарай дұрыс сөйлем жасауымыз керек иә сөйлемдерді бірге оқып аударайық black flying foxes live in australia қара ұшатын түлкілер австралияда өмір сүреді Don't live in kazakhstan өмір сүрмейді қазақстанда қандай сұрақ қандай не қоямыз қандай сөзді қоямыз және қоямыз ба бірақ қоямыз ба және немесе немесені қоямыз ба бірақ иә бірақ қазақстанда өмір сүрмейді дейді бірақ дегеніміз ол бат яғни бат дейсіңдер де бірде бат деп дұрыс жауабын жазады екенсіңдер бірден сөйлемді көшірудің қажеті жоқ қойған сөздеріңді жазып бат деп бірден жауапты жазады екенбіз екінші tзe live папуа не олар өмір сүреді папуа жаңа гвинеяда индонезия индонезияда қандай сөзді қоямыз өздерің ойланып мынау кестедегі төрт сөздің біреуін қойып шығады екенбіз осы төрт сөз сөз төрт сөйлемге қойылады they do нот ханt олар ә, олар аң ауламайды дейді екен иә аң ауламайды Жә, және coz accos куколка дейді ғой иә қуыршақ жасамайды дейді They do not. жасамайды деген сөз олар қуыршақ жасамайды олар аң ауламайды қандай сөзді қоямыз соны таңдап жазасыңдар they like to eat fruits олар жақсы көреді жеуді жемістерді can get food from flowers және е, немесе ә, тамақты гүлдерден ала алады деген сөйлем қояды екенбіз мына жерге тиісті сөзді қойып жазады екенбіз сөйлемдерді толық жазудың қажеті жоқ бірден қойған сөздеріңді бір деп қойған сөздеріңді жазып шығамыз Тас көш таск үш бізге үш жануар берілген аю піл және құрбақа choose one animal Write four sentences about the animal use the words in the table to help бір жануарды таңда төрт сәулем осы жануар туралы жаз мынау таблицадағы сөздерді қолдан дейді көмек үшін дейді мысалы names the animal this is a be дейді бұл бұл аю айу, дейік аюға қарасаңдар сай сайз. оның көлемі көлемдері жазылған осы жануарлардың бә, аю Elephant, піл фрок фрок ол құрбақа екен сайз көлемдері жазылған кала түстері жазылған action олардың іс әрекеттері дейді суим жүзеді секіреді жүгіреді фуд тамақтары грәс шөп фиш балық инсектс ол жәндіктер екен сайз көлемдері үлкен huge, огромный деген сөз иә үлкен деген сөз small кішкентай түстері грей сұр green жасыл браун қоңыр енді осы жануарларға тиісті бір жануарды таңдайсыңдар оның атауын дәптерлеріңе this cis э дейсіңдер де сол жануарды таңдаған жануарларыңның атауын жазасыңдар біріншіге its size дейді оның көлемі дейді оның көлемі көлемге қатысты сөздерді таблицадан қарап оның көлемін жазасыңдар иә бір дейсіңдер де бірден көлемін жазасыңдар its cala оның түсі дұрыс түсін таңдап түсін жазасыңдар its actions оның сәрекеттері дейді ә, Сәрекеттен әрекеттерге тиісті сөздерді таңдайсыңдар its food оның тамағы тамаққа қатысты сөздердің біреуін ғана таңдап жазасыңдар дәптерлеріңе мына жерге бірден жазып шығады екенсіңдер бұл үш жануарлардың біреуін ғана таңдайсыңдар бір ғана жануарға сипаттама бересіңдер тапсырма түсінікті деп ойлаймын бұл тапсырманың тас үштің тапсырманың жауаптары қайсысы 2 бал бол есептеледі сондықтан да 8 бал. барлығы тжб барлық балы 15 бал екен кері байланысты кешкі сағат жетіге дейін күтеміз тапсырманы мұқият орындаймыз тоқсандық жиынтық бағалау ол елу сендердің бағалау көрсеткіштеріңді көрсетеді екен the lesson is over goodbye